Қайырлы күн! Бүгінгі «Бала қиялы – ертегі әлемі» тақырыбында идеялық өзімнің тақырыбымды сіздермен бөліскелі тұрмын. Мақсаты: қазақ халық ертегілерін бала санасына жеткізу, соны дәріптеу, сол арқылы балаларды жақсылыққа, қайырымдылыққа, мейірімділікке тәрбиелеу. Ертегі баланы қоршаған әлемменен, мынау қоршаған ортаменен байланыстырады. Ертегі арқылы баланың ой қиялы, сана сезімі жетіледі. Және сонымен қатар бала ертегі тыңдау арқылы ертегідегі жағымды, жағымсыз кейіпкерлерді ажыратып және де сол жағымды кейіпкерлерге еліктеп, солай болуға тырысады, ал жамандықтан аулақ болады. Мынау аударма ертегілерден гөрі негізі мынау қазақ ертегілерін біз көбірек дәріптеуіміз керек балаларға. Өйткені қазақ ертегілерінің ішінде балаларды мейірімділікке, бір біріне көмектесуге, жанашырлыққа баулиды және де жаман мен жақсыны үйретеді. «Ерте, ерте, ертеде, ешкі жүні бөртеде» деп қазақ халқының ертегілерін тыңдап өскен ұрпақпыз. Сондықтан да қазақ халқы ертегілерін балаларға көбірек үйретіп, көбірек дәріптеуіміз керек деп ойлаймын. Мен өзім кіші және ерте топтарында болғандықтан, тәрбиеші болғандықтан, балалар жаңағы ертегіні тыңдайды. Олар өздіктерінен сахналап әлі қоя алмайтын болғандықтан, біз оларға, міне, үстел үсті театрменен көрсетеміз балаларға ертегіні, ертегінің мазмұнын. Және де қуыршақ театры арқылы біздер балаларға ертегі мазмұнын түсіндіреміз және де сол арқылы балаларды жақсылыққа тәрбиелейміз. Қуыршақ театры және де, міне, саусақ театры. Мынау жаңа балалардың саусағына өлшеніп жасалған. Мынау қазақтың «Төлдер айтысы» ертегісі. Бұл ертегінің мазмұнында да балалар жаңағы бірін бірін құрметтеуге, бір бірін сыйлауға және бір бірін тыңдауға үйренеді. Негізі сахналауға негізделген қойылымның түрі – бұл ертегілер. Ертегіні сахналамас бұрын бірінші ертегінің мазмұнын бала жақсы түсіну керек. Екіншіден, ертегі баланың тіліне жеңіл болу керек. Үшіншіден, сол ертегіні орындау үшін атрибуттар керек, ойыншықтар керек және костюмдер керек. Төртіншіден, баланы рөлдерге бөлгенде баланың жаңағы ынтасын, тілегін орындау керек. Енді бүгінгі таңда біздер балаларға жаңағы бөбекжайда ертегіні айтамыз, үйретеміз, жаңағы түсіндіреміз балалардың. Сол арқылы балалар өздерінің түсінгендерін әңгімелейді. Негізгі мақсатымыз баланың тілін жетілдіру, ой қиялын дамыту болып табылады. Сол жаңағы жақсы нәтиже көрсету үшін біздер осы ұлттық ертегіні дәріптеуіміз керек. Біздің ұлттық ертегіде көптеген жақсы, игі қасиеттер жинақталған. Және де заманауи технологияларды пайдалана отырып, балалар үйден ұялы телефонда QR код арқылы қазақ ертегілерін көріп және тыңдай алады. Міне, балалар осылай ертегіні үйден өздері көріп, өздері тыңдай алады. Жаңағы ата ананың қолы тимей жатқан сәттерде балалар өздеріне керек ертегіні QR код арқылы қарап, тыңдай алады. Сонымен қатар осы ертегіні тыңдау, ертегіні айту, ертегіні сахналау арқылы балалар Жақсылыққа әуестенеді, әлеуметтенеді және де ортаға бейімделіп, ойы ұшқырланады, ой қиялдары дамиды, тілдері, тілдік, сөздік қорлары көбейіп дамиды. Сонымен қатар ата аналарға ұсынатын ұсынбам: мынау балаларға ұялы телефонды көбірек ұстатқаннан гөрі, балаларға мынандай әдеби қазақ ертегілерін көбірек оқуды ұсынамын. Өйткені кітап арқылы баланың тілі дамиды. Енді бүгінгі қорытып айтатын болсам, ертегі әлемі баланың ой қиялын дамытады, баланың ойын ұшқырлайды, сонымен қатар көпшілік ортаға бейімдейді баланы. Көзімен көру, құлағымен есту арқылы баланың қиялы шыңдалады, ойы дамиды, қабілеті жоғарылайды. Мен енді осы ертегі кітабын оқуды ұсына отырып, мектепке дейінгі ұйымдарда не көбірек әріптестеріме ертегі айтуды көбірек дәріптеймін. Мен өзім осы әдісті пайдаланамын және әріптестеріме пайдалануды ұсынамын.